Армысыздар ағайын, қадірлі көрермен, бүгін сенбі. Сенбі сайын көзқарас хабарын назарларыңызға ұсынатынбыз. Осы сол хабардың бүгін жалғасы. Өздеріңізге белгілі, көзқарас хабарында балалар тәрбиесі, той өткізу, ЗАГС мәселесі және де келін мен абысындар туралы ой бөлісіп өзіміздің көзқарасымызды білдіретінбіз. Бүгінгі хабар қонағы Жақсан Даханов ағамыз, қалалық ақсақал алқасының мүшесі, осы көзқарас хабарына арнайы келіп, өзінің көзқарасын бүгінгі таңдағы тойдың қалай өткізілу мәселесіне өзінің пікірін білдіруді жөн санап, біздің студияға арнайы ат басын бұрып, бүгін студияның қонағы болып отыр. Жақсан ағамыз, өзіңіз білесіз, сізге дейін де осы қариялар, ақсақалдарымыз келіп, апа әжелеріміз, келіншектер келіп, өзінің көзқарасын сол тақырып төңірегінде айтқан болатын. Енді біз өзіңіз білесіз, көптеген жағдайда той өткізудің талаптары кей кезде көпшіліктің көңілінен шыға бермейтін жағдай бар. Кей жерде біздің көрермендеріміз осы қариялардың айтқан пікірлеріне қосылмай, өздерінің жеке пікірін, көзқарасын білдіріп жатады. Дегенде бүгін студияда біз алдымен осы тойдың өткізу төңірегінде ойымызды сабақтап бастасақ. Ассаламу алейкум, құрметті Түркістан дидарын көруші туған туысқандар, бауырларым. Біз мынау Түркістан дидарында көзқарас хабарын үздіксіз көріп барамыз. Өз пікірлерімізді айтамыз. Тойды қалай өткізу, соны елдің, жұрттың көңілінен шығатындай қылып өткізсек деген пікірлерімізді айтпақшымыз. Мынау Түркістан дидарында, Түркістан газетінде осы тойды өткізу мәселесінде ел ағалары, ел ақсақалдары өзінің жақсы-жақсы ой пікірлерін айтып жүр. Осы айтқан жақсы пікірлерден өздеріне той өткізушілер жақсы насихаттарды той өткізгенде арғарап соны жалғастырып, жақсы тойды өткізгендер бар. Мынау келін түсіріп той өткізгендер сол келінді сол үлкен тойдың күнін белгілеп, сол күні беташар тойын өткізіп, одан кейін ЗАГС қызметкерлерін шақырып, сол күні ЗАГС-ын өткізіп, содан кейін үлкен тойды өткізіп, өзінің қызығын, тамашасын, өзінің туған туысқандары, құда жекжаттары, жора жолдастарыменен өткізіп отыр. Енді бұл той өткізу оңай іс емес. Бұл той өткізу үшін неше жылдар дайынгершілік қылады, мынау қаражат жияды, басқа өзінің керекті нәрселерін қамдап барады. Енді осы тиған, жиған тергендерінің бәрін 2 сағат, 3 сағатты жаңағы далаға шашып жүрмеу үшін, жаңағы осы айтылған жақсы ой пікірлерді арғарап жалғастырып, содан өрнек ағандарға жақсы осы дүниенің қадіріне жететін адамдар деп мен ойлаймын. Ілгергі жақсылар айтып кеткен ғой, көрмегеннің көргені құрсын деп. Біз енді мынау капиталистік системаға өттік. Біздің жаңағы халқымыздың 10-20% жаңағы қалталы жігіттер, қалталы апалар шығып атыр. Бұлар енді тойды бір күнде өтетін жаңағындай тойды 3 күн жасап атыр. Бір күн беташар тойын жасайды, үлкен жаңа стол жасап. Екінші күні жаңағы ЗАГС қылады, үшінші күні жаңағы үлкен той жасайды. Енді осы қалталылардың бәрі кімнің арқасында қалталы болып осындай байып атыр? Бұның бәрі жаңағы осы халықтың арқасында болады. Сол үшін сол қалталылардан мен өтінім сұрайтыным,
сол ел жұрт қыған қылу керек. Солардың пікірін тыңлау керек. Жақсы, өзіңіз жақсы ой пікір білдірдіңіз. Мына енді өзіміз естейміз, сіз енді көп жағдайда көршілес Өзбекстанда үлкен қызметтерде болып, қайтып елге оралған есебінде оралдыңыз. Дегенде осы тойдың айырмашылығы сол бауырлас өзбек халық мен біздің қазақтың тойы ұқсас келеді ғой әр уақытта. Дегенде енді ол жерде көргенмен бұл жердің салыстырмалы түрде айтатын тағы бір мәселе бар. Біз қазір осы ЗАГС төңірегінде сол жастардың жүрген салтанатты шеруі өзбек ағайындардың арасында бар ма, әлде бізде осы нәрсе қалыптасқан ба? Дегенде осы ой, осыған деген пікіріңіз, көзқарасыңыз қалай? Осы жөнінде білсек. ЗАГС мәселесі көп әңгіме болып жатыр. Көп ел ағалары өзінің пікірлерін білдіріп жатыр. Менің өзімнің пікірімді айта кетейін. Неге? Енді мынау қалталы жігіттер, қалталы апайлар осы ЗАГС-ты жаңағы үлкен машинені заказ қылып, оның жанына 10-15 жаңағы иномарка, бір светте бір маркадағы машиналарды заказ қылып, ұшулы қылып көшені бекітіп қойып, ЗАГС өткізіп жатыр. Ол енді ЗАГС-ы сондай болғаннан кейін жаңағы тойханада стол заказ қылып, және бір шегірім тойлар жасап жатыр. Ел жұрт жаңағы бұның бәрін қыла беруге жағдайы жоқ. Сол үшін мынау қалталы жігіттерден сұрайтыным, осының бәрін бір тәртіпке алып, ел жұрт қығандай жаңағы бір үлкен машине заказ қылып, оның жанына бір екі жеңіл машина қойып, сөйтіп тәртіпті өткізіп, анау үлкен той болғаннан кейін және ЗАГС-тен кейін стол жасап тойханада тамақ берудің ешқандай керегі жоқ. Енді бұл мынау үлкен тойдың шақырып белгілеп қойғаннан кейін мынау тойды өз уақытында бастай алмайған жағдайлар бар. Неге дегенде келін күйеулер жаңағы отырып қалып, кешігіп келіп, тойды кеш бастауға себепші болып жатыр. Өзбекстан үлкен ел, үлкен жұрт. Біз енді мынау Фарыж районы, Жызақ районы, Достық, Мырзашыл райондарын бірлестірген Жызақ Сибстрой дейтін үлкен мекемеде сол жерде жасадық. Өзіміздің Бостан деген поселкеміз болды. Мынау Құдайдың берген 7 перзенті болды. Соның бәрін үйлендірдік, үйлі жайлы қылдық. Солардың тойларына әзірде барып тұрамыз. Енді Өзбекстанда тәртіп басқаша. Бір жаңағы үлкен машина заказ қылады да, соның жанына және бір машина қосады. Сөйтіп жаңағы ЗАГС-ке барып, сол жерде жаңағы ЗАГС қызметкерлерінен жаңағы куәлігін алып, үйіне қайтып келеді. Бұл енді бізде жаңағы тоқшылық деп, бір өмір жиіп, тойға жиған бәрін 3 сағат, 4 сағатта далаға шашып жүр, не керек бар? Сол жаңағы ЗАГС-ке, жаңағы тойханаға, стол заказғандарға ең кемінде 200-300 мың ақша кетеді. Бұны енді жаңағы игілік, жақсы игілік істер үшін сол күйеу бала менен келіндердің қолына берсе дейін мен. Неге дегенде ол екі жас келешекте бір жақсы істерге жаратса, біз қазақпыз ғой жаңағы, анау алдыңғы келе жатырған аттан қамауға әрекет қыламыз. Соны тыршыңдатып жаңағы, баламның көңілі қалмаса екен, қызымның көңілі қалмаса екен деп жаңағы қарыз алып, кредит алып, содан қамау әрекетін қылып, той жасайды. ЗАГС қылады. Бұның ешқандай керегі жоқ нәрсе деп ойлаймын. Ақырғы передашыларда қалталы жігіттер айтып жүр. Той қылатын біреу, дүниесін шашатын біреу, анау ақыл айтушылар көбейіп кетіп жатыр деген әңгімені естіп жатырмыз. Неге тойдың ана уақытылығы аяқтамайды, неге уақытылығы бастамайды деген мәселе төңірегінде ғой айтайын деген ойымыз. Соның айтайын дегені менде жақсы айтылған ой пікірлерден өзіне құласа қылып,
сол жаңағы тойды 3 күн емес, жаңағы 1 күнде өткізіп, уақытында бастап жаңағы сағат 11-12-лерде тарқатса, келген қонақтарда қиналмай жаңа келген елді мекеніне, үйіне аман-есен баратын. Мына енді мәселе төңірегінде ойыңызды толық жеткіздіңіз. Көптеген мәселелер біздің хабар қонақтары кейгезде өзінің жеке ой-пікір көзқарасын білдіріп жататын, кереғарыс пікірлер айтатын мәселелер болады. Енді ол заңды құбылыс. Оған енді өйтіп айттың, бүйтіп айттың деп шектеуге біздің де құқымыз жоқ. Дегенде бір мәселеде жалпы халық үшін қажетті шығын көп шашылмайтын бір ортақ пікірге келіп сондай көзқарас білдіру біздің де сіздің де бәріміздің де азаматтық парызымыз. Бұл жөнінде ойыңызды орынды айттыңыз. Ал енді Өзбекстанда болған өзіңіздің сояқ елдің бауырлас халықтың атқарып жатқан ЗАГС төңірегінде де ой бөлістіңіз. Оған да біз келісеміз. Ал енді екі салыстырмалы мәселе төңірегінде ой басымды айттым. Дегенде осы тойдағы асабалардың іс-әрекеттері сіздің көңіліңізден шыға ма? Осы жөнінде білсем. Той жасайтын азаматтар жақсы асабаз деп ояқа бияқа шабылдайды. Кейін сол бір асабаға тоқтап, содан сол кісіге барып өтініш жасайды. Осы той пәлен күні той жасамақшы, соны өткізіп берсеңіз дейді. Сол келіскеннен кейін асабаның міндеті сол той өткізетіндерменен сөз беретіндерді уақытын бәрін келісіп алып тойды бастаса деймін. Енді асабалар тойды жақсы бастайды, сөз береді, қызықшылық қылады, бірақ жаңағы той қылудың мен өз пікірім бойынша екі мақсат қояды жаңағы той қылған адам. Біріншіден сол жаңағы қызықшылығын туған туысқандарыменен, жора жолдастарымен, құда жекжаттарыменен бөлісу. Екінші мәселе жаңағы екі жасқа келін мен күйеуге сол жиылған халықтың ақ батасын алып беру. Біздің жаңағы менің қарным ашатыны сол асаба тойды жақсы бастайды да кейін ақырына жеткізбей жаңағы. Ақырына жеткізбей жаңағы тойды бастағаннан кейін жаңағы ащы судан ішіп алады да өзіменен өзі болып кетеді. Енді менің пікірім бойынша тамада деген бұл асаба деген кісі сол тойды бастап ақырына жеткізіп тойды тарқату міндеті. Соны қалай қылу керек енді? Той егесімен келісті, той егесі ол кісіге сенді. Сонда жаңағы айту керек, бізді мынау ел жұрт тойды осы тәртіпті өткізу керек, сағат осындайда бастау керек, осындайда тарқатасын деген пікір, ақыл кеңестер айтып атыр. Біз енді осы асабалықтан әйтеуір өзімізге жараса нафаға семьямызды асырап атырмыз. Сол үшін соларды елдің жұрттың айтқанын қымауға болмайды. Сол үшін соны келісіп алайық деп келісіп алу керек. Тойдың үйге соның бәрін келісігінен кейін жаңағы асаба сол жаңағы өзінің сөйерде жиылған халықты өзіне сол баулап алу керек, өзіне қарата білу керек. Егер соның бәрін өзіне қаратып жаңа қызықшылықты жақсы алып барып сол айтқан уақытында 11 болады ма, 12 болады ма, соған реттеп келіп ақырында жаңағы тойдың бір ел ағасына, е болмаса ел ақсақалына сөз беріп, соның ақ батасын екі жасқа алып беру керек. Сөйтіп тойды тарқату керек. Енді бұл тойды тарқату дегенді мен көп айтып атырмын. Бұның енді екі мәселе бар бұл. Біріншіден, мысалы үшін тойға барсаңыз, сағат 10-да тұрып кету жүде нақылай болады. Жаңағы құда жекжат болса, ебімесе жора жолдас болса, жаңағы тойдың егесі айтады, пәленше құда, ебімесе жора жолдас, сен мен тойымды бұзып кеттің ғой, неге сен ақырына жейін отырмадың деген әңгіме болады. Ал ол енді жаңағы
turup ketpeyin, 11'den keyin turup ketpeyin dese, ana baratın yerine jetpey kalады. Sol üçin mana asabalardan öte bir айтатынымыз, өтінішіміз сол тойды жақсылап тарқатып, мынау ата-бабамыздың үрдісіменен тойдың егесі костюм шалбар кигізіп, қалтасына жол қаражатын беріп, сөйтіп қайтса. Мен мынау көп тойларды басшылық еттім Өзбекстанда. Үшілер келгеннен кейін де мынау ағанілерім, туған-туысқандарым маған сенді той өткізу мәселесін. Мен осы тойды бастағаннан сол той тарқығанша жүрегім ұстап отырамын. Осы той аман есен өтсе екен. Келген қонақтар ел жұртына аман есен барса екен деп. Мынау енді той ел қазынасы дейді ғой. Сол үшін менің тілейтінім еліміз жұртымыз той көрсін, қызықшылық қылсын. Бар уақытта тәртіп тойларды көріп, бар уақытта қуанып жүре берейік. Жақсы ағажа ойыңыз жақсы айттыңыз дегенде асабалар төңірегінде ой пікір енді қалыптасып жатады. Мынаның тойдың иесі болғасын асаба, солдың тойдың иесінің берген тапсырмасымен ары қарай жұмыс істейді. Кегезде той енді қазақта өкпелегіш көбейеді. Мен сөйлемей кеттім, маған ерте бермедің, маған кеш бердің, кеш бергенсің, мен сөйлемеймін дейтін ел болғасын жұрт шығады ғой. Азаматтар шығады. Соған сіздің көзқарасыңыз қалай? Сол 10 адамның бәрі міндетті түрде сөйлеу қажет па? Тойға 200-ден 500 адамға шейін қонақ келеді. Оның бәрін сөйлету, оның пікірін тыңдау ол керек жоқ. Енді асабаның міндеті сол тойды өткізуді той қылушылардың алдында міндетін алды. Сол міндетін атқару керек. Ол енді жаңағы уақытын белгілегеннен кейін 8-де бастап 11-де, 12-де бітіремін десе, жаңа сөз берушілердің бәрін келісіп алады той егесіменен. А соны реттестіріп, сол уақытқа сидіру керек те бәрін. Енді жаңағы мынау құда жекжат дейді, жора жолдас дейді. Оның бәрін жаңа ортаға шығармаса, бізде өкпелегіштер көп қазақта. Мынау үлгері айтады ғой, адамның көңілі бір атын насыбайдан қапты дейді. Енді жаңағы сол 20-30 адам шықса, содан жаңағы сорау керек. Қаны осы шыққан құда жекжаттан келгендерден қаны кім-кім сөйлейді? Сол белгілі жаңағы адамдарға сөз беру керек, қағаны айтатын бәрінің сол екі жасқа тілейтіні жақсылық, заманымыздың жақсы болуы сол айтатын бәрі. Сол үшін енді асабаға байланысты ғой енді бұның бәрі. Асаба соны қалай басқарам десе, сондай болу керек. Неге дегенде ол кісі бірінші рет той өткізіп отырған емес. Осы мәселе бойынша неш тойларды өткізіп отыр, жақсы өткізіп отыр. Сол үшін мен ойлаймын, сол асаба, сол тойға келген ел жұртты жақсылап басқарып, тойды жақсы бастап, жақсылап тарқатса, сол тамада атасына мың марта рахмет деп, басқа жұрттың бәрі сол кісіні іздеп жүріп, асабалыққа сенеді. Жақсанаға жақсы ой пікір білдірдіңіз, көзқарасыңызды естіп, мына енді той, зақ және асаба жөнінде өзіңіздің жеке пікіріңізді айттыңыз. Дегенде біздің көрермендеріміз осы хабар тыңдап отырса, сіздің осы пікіріңізбен, көзқарасыңызбен келіседі деген ойдамыз. Ал енді біздің шақыруымыздың студияға келіп, өз пікіріңізді білдірген сізге көптен көп рахмет. Ұзақ өмір жасаңыз, немере шөберелердің қызығын көріңіз. Енді алдағы уақытта осы хабарға қатысып, тағы ой пікір білдіремін десеңіз, біз енді әр уақытта сізге осы студияға шақыруға дайынбыз. Ал енді қадірлі көрермен, осындай ой пікір білдіремін деген азаматтар болса, біз сіздерді шақырамыз. Ой пікір, ұсыныс пікірлеріңізді білдіріңіздер, өздеріңіз ойларыңызды ел жұртқа айтыңыздар, біз соған қосыламыз. Сондықтан сіздер де студияның қонағы болуға келіңіздер, біз сіздерді күтеміз. Ал қадірлі көрермен, осымен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.